азаттық радиосында руслан меделбектің жан шипа психологиялық подкасты сәлеметсіз бе бұл азаттықтың Шипа психологиялық подкасты сіздермен бірге подкасттың жүргізушісі әрі авторы руслан меделбек жаншипаның бүгінгі эпизодында біз негативті ойлар деген тақырыпты талқыламақпыз неге тек негативті ғана көреміз негативті ойлардан қалай арыламыз негативті ойлар өмірімізге қалай әсер етеді осы сауалдарға халықаралық кәсіби коуч кәмшат бекжігітова жауап береді Камшат, жаншипаға қош келдіңіз сәлеметсіз бе қош көрдік қош болдық кәмшат бекжігітова кәсіби коуч адамның өзін өзі дамытуға бағытталған ойыңды өзгертіп өміріңді өзгерт өмірдің мәні атты кітаптардың авторы адамның өзін дамытуына арналған авторлық онлайн курстар жүргізеді кейінгі кезде маған жекеме жазатын адамдардың ішінде негативті ойлармен күресе алмай жүрмін тек қана негатив ойлаймын жолым болмайды бүкіл әлемдегі есіктердің бәрі маған жабылып қалған сияқты сәтсіздік қана бола береді деген сияқты хаттар келіп жатыр сондықтан осы тақырыпты алайын дедім алғашқы сауал неге адамдар жаман ойларға осы негативті ойларға әуес болады қазіргі таңда бүйтіп қарап отырсақ адамдардың дейді бойында стресс гормоны өз гормондар бөлінеді ғой неше түрлі иә біз оны енді да өте қарапайым тілмен бүйтіп алып қарасақ жаңа көңіл күйді көтеретін немесе адамды стресске түсіретін деп алайық жалпақ тілмен қазір адамдардың бойында ондай дүние өте көп екен осы біреу түртіп иә болмаса бір жолын кесіп кетсе көлікте болмаса бір рұқсатсыз бүйтіп бұрылып қалса осы төбелесуге дайын болады иә бұның барлығы адам бойын полностью кәдімгі негатив байла жаңағы билеп алған яғни негативқа шомылып қалса, қалған десек те болады неге олай себебі оның бірден бір нәрсе бізге әсер ететін бұл біздің көретін дүниеміз бұл біздің оқитын дүниеміз біздің айтатын бөлісетін иә ақпараттарымыз міне осының барлығы тікелей адамның негатив ой ойлауына алып кеп і екен мысалға ыыы ковидті алайықшы ешкім ешқашан оны естіген жоқ я болмаса жаңағы ютубтан көрмеген нәрсе біреуге барып соны көрмеген білмеген біреуге ковид дейтін болса ол түкте оның миына нәрсе келмейді көз алдына жаңа визуалды экранға нәрсе келмейді неге себебі ол адам оны көрген жоқ тура сол сияқты сіз а, негатив дүниелерді көрмеген болсаңыз негатив дүниелерге ыыы жаңағыдай жиі уақыт бөліп эмоциямен қарамайтын болса адам ол нәрсе бізден аулақ болады Ә, мысалға менің ә, бір нәрсені уайымдап тұрмын иә негативті тұрғыда бір нәрсені қатты уайымдап қорқып тұрмын осындай дүние бойыңды билеген кезде мен бірден басыма барам так мен не ойлап тұрмын а мына нәрсені ойлап тұрмын ғой бұл қайдан келді маған ей бағана мынада сөйлестік қой ия болмаса бағана мынаны көріп шығып едім ғой сол мені әлі бойымды алып тұр деген сияқты сондықтан бұл негатив ойға берілудің негатив дүние адам өзін ыыы ә, негативті тұрғыда көрсетуінің бірден бір себебі адамның тікелей не көресің қандай фильм болсын қандай ол ақпарат көзі болсын ә, нені оқисың кімдермен қандай адамдармен жиі сөйлесесің ә, осының барлығы тікелей сенің негатив я болмаса жаңағы позитив ойлауыңа ы ә, әсер ететін дүниелер жаңа айтып жатырмыз ғой бүкіл айнала ә, біздің негативті және позитивті ой қалыптастыруға әсер етеді деп иә соның ішінде адамдар қалай әсер етеді бұл сұрақты қойып отырған себебім кейбір адамдар бар иә мынау өмірде қараспанды төндіреді өмір сүру қауіпті әлем қауіпті көшеге шықсаң қауіпті ә, тамақтың бәрі химия денсаулыққа зиян деген сияқты жаңағы негативті ойлармен бөлісіп отырады бұндай адамдар негативті ойларынан қалай арылады оларға қалай көмектесуге болады өз өзіне олар адам ол адамдар қалай көмектеседі деген сауалға бүгінгі подкаст барысында әлі ораламыз қазір сұрағым келіп отырған сұрақ бұндай адамдармен негативті ойлайтын адамдармен қалай қарым қатынас түземіз әрине мысалға мен өз басым өзгеріп иә өзімді өзгертіп ойымды бүкілін өзгертейін деп қолға алған кезде қарап отырсам айналамның барлығы негатив адамдар сонда мен өзім сол негатив адам болған екенмін да мен соның біреуімін Ә, содан ә, енді ортам менің мынау кез келген адамға 20% пайыз үйіндегі ә, тәрбие жаңа атанадан көрген ата берген тәрбиесі әсер етсе қалған 80% пайыз ол адам болып қалыптасуына оның қоршаған ортасы екен оның анау мектептен бастап ә, мұғалімдері бар яғни соның барлығы әсер еткен енді жарайды мен өзгеріп жатырмын деп бүкіл адамнан теріс қарап сен негативщикпің деп кете алмайсың иә ондай жағдайда мен өз басым әлі де бар маңайымда ә, мысалы бірден қазір мен ашық айтамын бұрынғы кезде енді түсінбейді ғой қазір енді көп адамның кішкене көкірек көзі оянды ә, мен бір ә, мысалға жаман нәрсені айтып келе жатса ойбай анау деп бір нәрсе жамандап кетсе мен өз басым оған бір комплимент айтам, я болмаса оның бір ә, дәмді пісіретін тағамыма кез келген адам бойында бір жақсы қасиеті болады ғой ә, мен сол тұсын ол адамның мақтаймын мына айгүл я болмаса айнұр сен деген мына тамағың күшті ғой соны сағындық бір жасасай рецептін айтсай десең ана кәдімгідей бөлінеді кәдімгідей өзін біреу мақтап жатқанын көріп соны мақта арғарай оны бүйту керек оны мынандаймен істесің деп мысалға сөйтіп келе жатқанның өзінде ортасында тағы негативін қосады да ондай адамдарменен кәдімгідей шынымен саналы тұрғыда оны жаңағы бүйтіп деп тыңдап или қосылып бірге әңгіме айтудың орнына жаңағыдай егер ол адаммен тікелей күн сайын я болмаса аптасына үш төрт рет қаласаңыз да қаламасаңыз да кездесетіны ә мәжбүрлі түрде иә яғни ол үйде адам болуы мүмкін или жұмыстағы біреу болуы мүмкін деген сияқты ғой күнде көруге тура келетін адам болса сондай ол адамның бойынан бір жақсы мінезін тағы басқа дүниесін бір ә, айтып мақтап оған бір шабыт беріп кішкене болса да да сөзін бөліп ана негативті саналы түрде бөліп тастап отыру керек та да? ал енді ә, бір адамдар болады ол мен араласпасам да болады бір жай еріккенненн көріп жүретін боласың да мысалға ә, ондай кезде біраз уақытқа дейін қарым қатынасты үзген де дұрыс керек ыы ә, тіпті мен ана енді сіздердің оқырмандардың тыңдармандардың арасында да бар ғой кәдімгі өмірін өзгертсем деген адамдар иә соларға айтар біраз уақытқа дейін сен кәдімгі сен өзіңді қолға алып өзіңді тәрбиелеймін өзіңді өзгертемін деп бастаған кезде ыыы ә, міндетті тү сен ана кішкентай тайтай -тай басқан бала сияқты боласың да жаңадан бір нәрсені үйреніп келе жатқан сондықтан саған ондай кезде негатив шектердің жаңағы өмірден өмірі шағымы бітпейтін иә жаңағы бір жертва күйде жүретін адамдардан біраз уақытқа ұзақ тұру сен сол қын, қазір жасың қаншада отызда ма жиырмада ма қырықта ма соған дейін сол адамдармен бірге өмір сүріп келдің ы ә, сен де сол адамдар сияқтысың енді сен өзгергің келді бірден барып мен өзгерейін деп жатырмын сен аулақ тұр деп айта алмайсың үйтуге де болмайды да ол адам дайын емес түсінбейді мысалға сондықтан оның барлығы дұрыс тұрғыда болу үшін біраз уақыт иә мен бір жақта жүр едім иә мен кітап оқып жатыр едім менде бір жұмыс бар еді менің бір тапсырмам бер еді орындауым керек деген сияқты дүниелерді айтып біраз ұзақтату керек ұзақтайды ешкім ә, ол адамның сізге қандай қарым қатынаста болатыны маңызды емес ең бастысы сіз дұрыс тұрғыда айтып жатрсыз иә біраз уақыт мен өзгеріп алайын сіз өзгеріп алғаннан кейін ондай адамдарда міндетті түрде жаңағыдай айтып жатқан әңгімесін қабылдамау айтып жатқан дүниесін жаңадай тыңдамау жаңадай бөліп жіберу деген нәрсені өзіңізде үйреніп кетесіз да мысалға адамдар сол себепті ондай адам пайда болды ма әңгімен әңгімені ауыстыруға тырысу керек барынша бір көңілді керемет соның ойын сәл де болса да бөліп кететін әйтпесе олар ана бір не сияқты ғой кәдімгі вампер құсап энергияны жеп тастайды осы жерде психологтардың бір айтқан сөзінен мысал келтіргім келіп тұр өзім де бірнеше жерден ол туралы оқыдым психологтар айтады позитивке назар аударатын адам кішкентай дүниенің өзінен жақсылық әдемілік және позитив көріп тұрады деп ал негатив көретін адам алдында әдемі табиғат алып мұхит көк теңіз тұрса да сол жерден жақсылық көре алмайды позитив көре алмайды ол жердің өзінен негатив іздеп тұрады деп психолог мамандар айтып жатады мен ойлаймын да мысалға қараңызшы жақсы сөз жарым деп апалар айтқан бұрын иә сосын айтқан ей жаман сөз сөйлеме или болмаса жақсы сөз сөйле жаң, не, сөйле аузыңан жаңағы жаңа, періштең аумин деп қояды дейді да осы нәрсені өзіміз көп еститінбіз іріктің аузынан шірік шығады деген бірақ мен ойлаймын апалар бізге соны ашып тереңнен түсіндірген жоқшы жаңағы апа неге олай апа неге бұлай деген кезде мысалға ей болды жаман сөйлеме дедім ғой сөйлеме болды не қыласың сөйлеме жаман болады жаман болады да мысалға қысқа қайырып тастайтын мен өзім білем. сон ә, сонда жаңағы ал енді психологиялық тұрғыдан бүйтіп алып келетін болсақ бұны қазір керемет қылып ашып түсіндіріп жетсе де маған мысалға бір ақ ауыз сөз менің өмірімнің өзгеруіне себепкер болды негатив дегеннен аузымнан шығармауға мысалға себепкер болған аузыңнан шыққан сөз сен болашағыңа егіп жатқан егін деді сен қаласаң да қаламасаң да ертең жемісін жейсің сондықтан не сөз лсің соған мұқият бол сосын не дейді бүгінгі тұрған жерің сенің кешегі ойыңның нәтижесі мысалға сондықтан бүгін не ойлап жатсың соған өте мұқият бол соның болашақта дә... жемісін аласың дейді да сол себепті ә, мынандай жаңағы Ә, жақсы ой ойлау жақсы ә, сөз сөйлеу деген нәрседе ол қазақ ә, бұрыннан күшті айтып кеткен бірақ енді мен ойлаймын бұрынғы аталарымыз мына жетпіс жыл орталықта қалып қалмағаннан аталар оны әдемі қылып та түсіндірген шығар иә мұнда мына жетпіс жыл орталықта қалған бізді біраз енді ә, көп нәрседен ә, махрұм қалдыртып көп нәрсеге көзімізді ашқылары келмеді ғой иә біреулердің саяси жүйесі болды дейік ә, сол тұрғыда мысалға сол кездерде ыыы ә, мүмкін ә, жаңағы сол кездің апа аталары енді бұны ашып айтпады сосын адамда самовнушение дейді ғой жаңағы сеніп қаласың иә бір нәрсеге мысалы менің мамамда мынандай бір нәрсе бар үйден шығатын болса бір затты білмеймін кілтті ұмытып кетті ма телефон қалып кетті ма қайтып үйге кірмейді екен кірмейді сол айтады мен кірсем қазір жолым болмайды дейді өзі соған сеніп алған сосын ыыы ә, біреулер бар мысық өтсе м саған мысық өтсе мен айтамын бүкіл негативті алып кетті мына мысық деймін да алдымда жатқан өйткені мысықтың өзінің бір энергиясы жақсы ғой мысалы ол үйде болса үйіңде негатив энергия болмайды деген нәрсе бар да сон мысық өтіп бара жатса мен айтамын қандай мысық өтсе бүкіл негативті алып өтті ғой мына жарат мысалға осы мына біру хайуан дейсің да сол сияқты неге сенесің сол болады адам өмірінде Ө, сенім деген нәрсе өте үлкен ө, маңызды рөл атқарады сондықтан сен жақсыға сенсең жақсы нәрсе болады жаманға сенсең жаман болады мысалы қарапайым ажырасу деген нәрсені бүйтіп алып қарайтын болса бұл қоғамда қатты болып жатқан нәрсе да екі адамның басында да бірдей нәрсе болып жатады бірақ кім неге көп сенеді оның тағдыры солай кетеді өзі өмір солай болып кетеді мына адамның көзі көргісі келгенді көреді құлақ естігісі келгенді естиді сен оған жүз жерден жақсы нәрсе айтып жатсаң да өзінің естігісі келгенін естиді сондықтан мына құлақ пен көздегі ә, бір ғабат бүйтіп бір пердені тазалау керек та оны қалай тазалаймыз ішкі әлемді тазалау арқылы өзің өзгеру арқылы сен мына әлемді қабылдауыңды соған деген көз қарасыңды өзгерту арқылы мінекей ә, бәрін өзгертуге болады ал жалпы негативті ойлар ол ә, жаңа жаңағы эмоция сияқты иә жылау ә, бір берілген эмоция ғой оны бәрібір мидан немесе ойымыздан алып тастай алмаймыз да яғни негативсіз өмір болмайды негативтің пайдасы да бар ғой әрине міндетті түрде жылауың керек жылайтын кезде мысалға да ол ә, шығу керек қой ол эмоциялар күліп шығарасың жылап шығарасың деген сияқты айқайлап шығарасың мысалға да оның бәрі қалыпты жағдай бірақ кез келген нәрсе бұл мысалға негативті, бізге м позитивті я бойымыздағы эмоциялардың барлығы өзі өзі құдайдан берілген нәрсе ғой бірақ біз қай нәрсені шектен тыс пайдалана беретін кезде ол бізге зиянын тигізеді мысалға шелекке бір шелекке өзінің нормасында суды толтырып алып келсең ол дұрыс су толатын болса кранды жапсаң ол нормально су пайдалы иә ал енді кран сол бойда ашық тұра беріп анау су тасый беретін болса ол уже бізге зиянын тигізе бастайды тура сол сияқты кез келген бойымыздағы негативті шектен тыс ө, қолданылатындай деңгейге жеткізгенде ол міндетті түрде сізге зиян тигізе бастайды ауру қалып барады иә ол ол шаман жаман ойларға ойдың түбі жаң ауру басқа нәрселерге алып барады мысалға сондықтан кез келген нәрсені нормамен тепе теңдікте ұстап пайдалана алу керек ал мынау шынымен негативті ой мынау болмашы негативті ой жалған негативті ой деп қалай ажырата аламыз жер сілкінісі болайын деп жатыр екен дейді Я болмаса ковид келе жатыр екен дейді да бірақ ол әлі келген жоқ болған жоқ нәрсе да мен дәл қазір соны уайымдаған кезде не өзгерте аламын жер сілкінісін тоқтатып жіберем ба я болмаса бір жаққа ыыы ә, тағы да басқа бір нәрсені ковидті тоқтата аламын ба яда тағы басқа дүниені тоқтата аламын ба мысалы не келет менің қолымнан бұны мен уайымдағанда дұрыс па біз әсер ете алатын дүние бар және біз әсер ете алмайтын дүние бар иә бір кредиті болуы мүмкін қарызы иә ол да негатив сыйлайды кәдімгідей адамға негатив беріп тастайды бір қоңырау шырылдаса адам ұйқыңнан қашып кетеді я болмаса бір қиялдап арманға беріп жатсаң анау банктан иә басқа бір қарыздан қоңырау келгенде бүкіл нәрсеңді бүйтіп ысырып тастайсың да уже қалтаңа қарап кәдімгідей негативқа бой алып тастайсың сондықтан ол жағдайда не істей аласың мысалы қолыңнан қазір не келеді жалпы кез келген нәрседе сен қолыңнан келетін дүниені жаса анандай сен ешбір әсер ете алмайтын ол саяси дүние ол мынау табиғат құбылыстары ол нәрселердің барлығын бізге ә, ешқандай несі жоқ біз әсер ете алмаймыз қанша қаласақ та сондықтан ол нәрсеге бой алдырып ол нәрсеге ойды жіберіп энергияны құртудың ешбір қажеті жоқ екен бүгінгі сәтпен осы кезбен мысалға бір әдемі мақсат қойдың ба соған қарай бүгін не істей аламын деген сияқты да әрекет жасау керек бұрын естіп жүрдік қой бала кезден де кейін таныстарымыздан да айналамыздан көп естідік жаңағы ылғи жолым болмайды грантқа тек байдың балалары түседі бізге қайдағы дейсің ондай жұмыс ә, бізге осы өмір жетеді ыыы ә, одан кейін жаңағы мына есік жабылды енді маған ешқашан ашылмайды ыыы ә, өмір тек ақ пен қарадан тұрады деген сияқты ә, өмір деген өте қатал деген сияқты иә сондай ойлар көп қой ыыы ә, яғни ә, бүкіл болмысты мына ә, өмірді ә, бұрмалау осы ойлардан арылу үшін не істеу керек бұл кез келген адамның ішкі әлеміне үңілетін нәрсе да қысқаша былай айтайық жалпы жолым болмайды жаңағы байдың балалары оқиды я болмаса бізге осы өмір деген жаңаы сіздің айтып жатқан дүниенің барлығы ол кез келген ауылдан шыққан қазақ қоғамының барлығының басында бар нәрсе ә, сосын қазір мына әлеуметтік желіде жалт жұлт деген нәрселерді ашық көргім тіпті адамдарда шыны керек ы ә, кейбір жерлерде кейбір нелерде көп болып жатады мысалға да ә, енді мен айтайын біздің ә, жақсы өмір сүруімізге әдемі өмір сүруімізге бай болуымызға яғни ешқандай қандай, қай жақтан ә, шыққанымыз біздің ыыы мына ата тегіміз деп атамыз ба я болмаса әке қазіргі жағдайы қолымыздағы диплом міне бұның еш қайсы да әсер етпейді ө, егер сенің ыыы мына ә, ә, ата бабаңда әкең шешеңнің ішінде бауырларыңда ешқандай ешкім бай болмаса онда сен бірінші бай болуың керек қазір қолғалып, қолға алып бірден байлықты ө, бай болудың жаңағы ө, бүкіл ә, не дейді жағдайын жасауын керек та сондықтан ә, ол нәрсе артта қалды ә, қазір өзін мен айтар едім ә, ақшасы көп адам я болмаса бір бизнесті білетін адам емес қазір өзін таныған өзімен тіл табысқан өзінің қай саладағы мықты маман екенін білген адам расында да үлкен жетістікке жете алады сол себепті а, ол ә, менің де басында. өткен нәрсе мысалға ә, ой, бұл жаңағы ә, диплом жоқ қайтып кітап жазам деген сияқты иә бүйтіп қарап отырсаң бізде сол нәрсе шектейді ол сенің ішкі әлеміңде бар ма жоқ па соны анықтап алсаң ә, ол кезде сен тігіншісің ба я басқасың ба әлемде миллион тігінші болса сен миллион бір деген тігінші болып шығасың сондықтан ә, қазір шектеу жоқ шектеудің барлығы біздің миымызда ол қайдан келді мектепте отырғанда о деп армандасаң не дейді ей төмен түс дейді я болмаса әке айтты иә қайдан ондай нәрсе қайдан қой айналайын тыныштық керек осы өміріңе рахмет айтшы мысалға да ә, ондай нәрсеге ә, шамам жоқ мені сат деп тұр ұрсатын баяғыда ше бір нәрсе сұрасаң сол сияқты оның барлығы сонау бала күнде бізге ә, жан жақтан келген естіген ә, жаңақ тыйымдар шектеулермен біздің санамызда қандай да бір шектеу қалыптасып кеткен негативті ойлар адамға қалай әсер етеді жаңағы физиология миына денесіне тәніне жанына осы жан жақтан алып талқыласақ негативті ойлардың адамға әсері негативті жалпы ой деген нәрсе сен адамның бойында энергия болғаннан кейін бір нәрсені ойлайсың иә ойлай аласың ең біріншіден бүкіл жаратылыс бұл энергиядан тұрады ы энергиядан тұрады энергиясы біткенде кез келген нәрсе ол өледі яғни ағашталсаңыз, ағаштың бойында да энергия бар ол энергиясы таусылғанда шіріп біткен кезде бітті энергия жоқ деген сөз тіпті мына қолымыздағы кітап барлық нәрсе энергиядан тұрады екен иә мына бүкіл нәрсе ы енді біз ең бірінші осы негатив ойларға берілген кезде не болады Ә, энергияны құртып жатырмыз ластап жатырмыз иә бір прозрачный нәрсе деп айтақшы энергияны мына желе сияқты ма ә, яқтыма, су сияқты ма кәдімгі бір ешбір түсі жоқ иә бір осы бір прозрачный бір нәрсе деп алайық сол кезде қарасаңыз сіз негативті ойлаған сайын бәрін оның қарайтып жатырсыз кәдімгідей қап қара қылып жатырмын деп ойлаңыз сосын пайда болады өмірде не ақ қана бар не қара ғана бар деген сияқты екінші бір нәрсе ә, мына адамның бойында енді бізде ешкім қазір енді бір ғылыми еңбектер жасап жатқан жоқ бірақ дегенмен мен психология тұрғыда ғылыми еңбекті өте көп қызық маған адамның әлемі да өз әлемімді тану үшін көп оқи екенмін сол кезде қарағаным мына адамның бойында мына тамырларымыз дейміз бүкіл нәрсені бір энергия өтетін энергия өту керек та ол қалай түсіндірейін ә, түсін сізге мысалға анау тоққа барып ә, бір басын ыыы ә, қостық та резеткаға екінші басын телефонға әкелдік сосын не болды телефонға энергия кете бастады ә? тура сол сияқты мен бір көлікті қаладым я болмаса мен бір ә, жаңағы жағымсыз нәрсені алайықшы жағымсыз ойды ойлап жатырмын ойлап жатырмын қорқыныш бойымды билеп жатыр ә? сол кезде менің бойымнан энергия өтіп жатыр да жаңағы жағымсыз дүниеге қарай яғни ы ә, мен енді үнемі жақсы нәрсеге айтатынмын мысалы мен қалаған көлікпе, менен шыққан энергия екеуі бір жерлерде бір тоғысады екен деп түсіндіретінмін да ә, ы сияқты жаңағыдай жаман нәрселерде сен ыыы ә, бойыңнан өтетін бүкіл каналды бітеп жатсыңда, да егер құбырда ә, ортасын тот басып шаң басып бітеліп балшық тұрып қалса су жай ағады иә сызыңдап сығырайып ағады ал егер ол тап таза болып тұрса су кәдімгі үлкен напормен келіп ағады тура сол сияқты адамның бойында негатив толып тұрған кезде біздің әрбір точка тура сол сияқты энергия да мынау ыыы ә, ойлар да біздің бойымыздағы бүкіл нәрсені точкаларымыз бітеледі екен яғни соның бәрін бітеп жатырмыз ол бітеді дегенше не болады денсаулыққа зиян денсаулыққа қалай зиян болады сен ана уайым қайғымен бойыңды үрейге билеттің бір екіншіден ұйқың қашты екі үшіншіден маңайыңнан тек қана жағымсыз тек қана негатив дүниені көріп тұрасың біреу әдесе десе мә деп ұрсуға дайын тұрасың ыыы ә, жаңағы ә, біреудің бір сөзін көтере алмайтын деңгейге жетесің ыыы ә, да, не ішіп не жеп жатқаныңды да білмейсің аузыңнан ақ ит кіріп көгіт шығып жатады иә то энергияға өзің ғана емес бүкіл маңайыңды шомылдыруға бастайсың Жаңа негативті нәрсеге сосын ондай нәрсе не қылады жүйкең тозады ә, жаңағы біреуге айтайын десең де айта алмай жатасың көп жағдайда иә сосын іштей тынып жатасың бір күні ауру бір жеріңді тесіп шығады мысалға да іште шықпаған любой эмоция ол бір күні бір жерден өзі шығу керек ол нәрсе шығ, шығады тесіп сондықтан ол сол кезде кәдімгі сені ауру қылып алып келеді сосын барасың от вот негативқа шомылғанның көкесі негатив ойға берілгеннің көкесі сонда бола бастайды сондықтан бұл нәрседен егер біз тыңдап отырған болсаңыз қазірден бастап арылу жолдарын қарастырып да, яғни барынша позитивке көшу керек та жаңа сіз бір сөзіңізді айтып қалдыңыз иә ішкі әлемді өзгерту керек деп тыңдармандарға соны айтсақ ішкі әлемімізді қалай өзгертеміз және ішкі әлемімізге қалай жарық сәуле бере аламыз егер адам ішкі әлемін өзгертетін болса ә, ол адамның Ә, жарық сәуле ішіне шашқаны сондай ә, таңның атқаны да күннің батқаны да жаңбыр қардың жауғаны да далада тұрып жаурағанда оған тек қана қуаныш махаббат сыйлай бастайды енді қалай өзгертеміз ең бірінші қалам қағазды алыңыз мына біздің ішімізде негатив ең әуелі қайдан пайда болды ол бүгін мен бір видеоны көре салып или бүгін біреумен ұрыса ол мен бойым бүкіл негатив ой билеп кеткен жоқ қой дұрыс па ыыы ә, ол мен қазір ыыы ә, мысалға 30 жас 40 жаста боласыз ба сол 40 жасқа дейінгі өміріңізге шолу жасап ә, соның ішінде дәлірек айтсақ ә, өкпелеген ренжіген көңіліңіз қалған ыы ә, түңіліп кеткен ә, жек көріп кеткен ә, жаңақ жылатып кеткен уақиға, ә, оқиғалар бар адамдар бар ә, сондай бір сәттер бар міне осының барлығын есіңізге сонау жақтан қалай түседі соның барлығын жазыңыз дер ә, соның барлығын жазыңыз мен енді ана қазбалай берсек кез келген адамда жарақат жетеді ана жағында иә бірақ ыыы ә, мен ә, үнемі ұстанатын нәрсем дәл қазір осы жерде тұрып мен не өзгерте аламын ыы ә, сондықтан сіз қазір өзгерте алатын нәрсе қалам қағаз алыңыздар жазыңыз бәрін шығарыңыз есіңізге түскеннің бәрін ол бір парақ болама, бес парақ болама, ма он парақ болама ма маңызды емес шығарып жазыңыз да жыртыңыз босатыңыз ыыы ә, жаңағыдай жырты, жыртып қауіпсіздік ережелерін сақтай отырып раквинаның ішінде өртеп тастасаңыз да болады сол сәттерде жыртып жатқанда жазып шығарып жатқанда кәдімгі іштен бір нәрсе шығып жатқандай сезінуге тырысыңыз бірақ сезінбей қалсаңыз те емес ең бастысы жасаңыз мына өкпе реніш деген нәрсе жаңағы ә, қиын жағдайларда болған нәрсенің бәрі эмоциядан туған нәрсе ғой сол нәрсе ол көзге көрінбейді да ол эмоцияны қолмен ұстап ішіңнен бүйтіп кесіп бір жара құсатып, алып тастай алмайсың сондықтан ол нәрсені әлемдік психологтар айтады қағазға жазда шығар дейді бұл сені әлде, қайда, жеңілдетеді дейді сондықтан солай жазып шығарамыз сосын не істейміз енді шығардық иә ыыы былай мына ә... огородтағы яғни бақшадағы арам шөптің бәрін жұлдық Біз баған бері айтып жатырмыз қой ә, аузыңнан шыққан сөз сенің егінің деп ал біз арам шөптің бәрін жұлып ә, тазалап бәрін қоқысты тазаладық иә енді ол жерге не істеу керек егін егу керек егін егпесең не істейді шөп сенің күтіміңдісақ алады өзі қаптап кетеді қайтадан сондықтан егін егеміз бос қалдырмай мен всегда айтамын ә, мен қазір сондай бақыттымын және аллаға айтар алғысым шексіз деп бастаңыз дағы деймін қандай өмірді қалайсыз жалпы қандай өмірді қалайсыз арманыңыз жазыңыз менің денім сау менің өмірім тамаша адамдардың барлығы жақсы мысалға да а, біздің отбасымыз тату тәтті мейлі ұрыс керіс болып жатса да біздің отбасымыз сіз арманыңызды жазыңызшы тату тәтті ы балаларым білімді ақылды мені тыңдайды мен өмірге ризамын менің маңайымды жақсы адамдар қоршаған біздің мемлекет ең керемет мемлекет мысалы сондай нәрселерді жазыңыз мен баймын соның барлығын жазып кележатқан кезде бай деген нәрсеге тұрақ тоқтала кетейін қалтада көк жоқ ақша қарыз белшеден батып тұрған кезде баймын деп айту қиын болады бірақ осы нәрсені жаза берсеңіз күндердің күнінде ешбір ақшаға сатып ала алмайтын құдайдың сізге берген сапса 12 екі мүшесі мынау бала шаға міне осы нәрсені шын көре бастайсыз да ойпырмай мен неге қалай мен күпірлік қылып жүргенмін деп өзіңіз түсінетін боласыз сондықтан жазыңыз сіз анау жаман нәрсенің бәріне бір күнде пайда болған жоқ өміріңізде бала күннен миыңызға құйып келе анау әке шеше болмайды деп бүйтіп істесе одан күйеу одан білмеймін достарыңыз одан жұмыста неше түрлін естіп барып сіз сондай болып келе жатырсыз сондықтан ә, сіз бүгінен бастап қалған өміріңіз жақсартуыңыз керек саналы түрде қарап отырып сол нәрселерді жазыңыз күн сайын жаза беріңіз ә, жаңағы айта беріңіз оқи беріңіз сосын бірінші кезекте айнаға барып өз өзіңізге қараңыз әдетте біз айнада бетімде нәрсе жоқ па шашым дұрыс тұр деп қисық емес па деген сияқты қараймыз ал шын мәнінде құдайдың жаратқан ешкімге ұқсамай сұлу қылып жалғыз өзіңізді жаратқан мына сұлулығыңызға қараған емессіз тамсанып ше сондықтан қараңыз бірінші кезде әрине барлығы ерсі көріне бастайды мүмкін емес болып жатады бірақ соны жасаңыз мінекей сол нәрселерді жасайсыз сосын ең бастысы қандай жағдайда тұрсаңызда жақсы сөйлеңіз есіңізден шығармаңыз мына ми мы деген нәрсе біздің сана деп алайық иә төп сана деп алайық ол жақсы жаман кәмшатқа мынау қажет қажет емес бұл дұрыс дұрыс емес деген нәрсені білмейді сен неге сенесің сол нәрсені іске асыруға жұмыс істейтін дүние бұл шын мәнде көңіл күйді жөнде бірінші сенің көңіл күйің жоқ болғаннан кейін ақша болмай жатыр сондықтан адам ыыы ә, ішкі әлемді өзгерту деген мінекей қысқаша айтқанда осы нәрселерден басталады осындай нәрселерді бұл өте қарапайым ә, мен сізге айтайын бірақ бұл өте жаңақ нәтижелі нәрсе Қа, ә, сосын бүгін жазып жасап алып мен денсаулығым күшті болып кетпеді ғой қайсысы менің жаңағы бүйтіп көт, бай болып кетпедім ғой деген нәрсе жоқ кез келген егінді еккенде белгілі бір уақыт күтеміз яғни бірінші ниет екінші ііі ә, соған қарай да еңбек әрекет иә сосын міндетті түрде кедергі деген нәрсе болады сен бір өзгеріп бі, адам болайын деп жатқаныңда осы жан жағыңнан негатив қаптап кетеді сол кедергінің бәріне төтеп беруіміз керек яғни төзімділік керек сосын барып төртінші не уақыт керек бәріне уақыт керек бүгін картошка еркіп ертең жеймін деген әңгіме жоқ сол себепті уақыт сосын нәтижесін аламыз енді менің денім сау деп күн сайын айтып жүрсің иә дені сау адамның әрекетін жасауын керек ол не дұрыс ұйықтауың керек ол не дұрыс көңіл күйде жүруің керек дұрыс тамақтануың керек уақытылы тамақтануың керек таңертең ерте тұруың керек а, мен фитнес залға спорт бар деп айтпаймын бірақ жаяу ең аз дегенде үш мың қадамнан бастауын керек ыыы ә, мен сізге бір керемет ананда витамин бір нәрселерді қымбат жоқ нәрсені айтпаймын су ішуді әдетке айналдыру керек мінекей осының барлығын істеп келген кезде бізде не болады нәтиже бола бастайды сол себепті барлық нәрсені жазыңыз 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 сосын соған қарай әрекет жасай бастаңыз жаңағыдай жазу деген нәрсе былай қарапайым менсінбейтін сен өміріңді өзгертіп жібермейтін сияқты бірақ сенің ішкі әлеміңді тікелей өзгертетін ол сен ғана сенің қалауыңды сенен басқа ешкім білмейді не қалайтыныңды қандай өмір қалайтыныңды біреу саған жазып бермейді дайын программа бермейді жоқ ол нәрсе болған жоқ оның вакцинасы шыққан жоқ сондықтан бәрін өзіміз жасаймыз рахмет кәмшат осымен жаншипаның кезекті эпизоды аяқталды біз подкастымыздың бұған дейінгі эпизодтарында көптеген психологиялық мәселелерді тақырып ретінде қозғағанбыз барлық эпизодтарымызды азаттықтың сайтынан азаттықтың YouTube каналынан Apple Podcast, Google Podcast платформаларынан тыңдай аласыздар сіздермен бірге болған подкасттың авторы әрі жүргізушісі руслан меделбек және подкасттың аудиоредакторы елдар құдайбергенов жүректеріңізбен жан дүниелеріңізге тыныштық тілейміз сау болыңыздар